армысыздар, эфирде келіссөз. Бүгінгі қонақтарыңызбен таныстырып өтейік. Спорт комментаторы Айбек Қабылша, және Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Қуандық Шамахайлы. Бүгінгі хабарымызға арқау болып отырған тақырып – қазақ спорт комментаторларының деңгейі. Осы уақытқа дейін халық арасында жас мамандарға арнап мектеп ашу керектігі, арнайы курс ұйымдастыру туралы түрлі пікірлер айтылып келеді. Ендеше, бүгінгі бағдарламамызда осы мәселенің түйінін іздейтін боламыз. Қуандық мырза, енді ел айтса қағыс айтпайды демекші, осы ел аузында комментаторларға қатыстысын орынды деп ойлайсыз ба? Хабарда жалпы өзі дайындаған дүниелерді, репортажды осын, несі осын, оны бір сәтте миллиондаған адам қабылдайтын болғандықтан, олардың енді сын айтуы орынды. Бізде спорт журналистін дайындайтын жекелеген бөлек сала жоқ. Тіпті енді жекен дайындағанда айтпақ тұрмақ, журналистика факультеттерінде спорт журналистикасы деген жөнізу пән жоқ. Егер де бір пән, бір курс болған күннің өзінде, оны спортшыдастан ешқандай хабар жоқ адам сол пәнді жүргізеді. Осы Қазақтың алғашқы спорт комментаторы Сұлтанғали Қаратайлы бір сұхбатында былай деген екен. Аңқау елге арамза молда болмас, өз үшін өзімше көп еңбектендім, көп іздендім. Тіл біліміне байланысты қаншама ғылыми еңбектерді, кітаптарды парақтадым. Радлов, Малов, Виноградовтардың еңбектерін қарап шықтым деген болатын. Ал енді сіздің ойыңызша, осы бүгінгі жас комментаторларға осындай ізденіс жетпейтін сынды емес пе? Спорт комментаторларындағы қатысты сын қашаннан бастап пайда болды? Осы 5-6 жылдың көлемінде тіпті өршіп кетті. 5-6 жылдың көлемінде неге десеңіз, әлеуметтік желі артты, ода жұмыс жасайтын, ода әлеуметтік желіде отыратын адамдардың саны жанкүйерлерден де көп. Комментаторлықтан хабар бар адамдардың ең бірінші көргені 1998 жылғы хабар арнасында көрсетілген, таратылған тікелей эфирде Францияда өткен әлемдік топ додасы. Осы әлемдік топ додасын хабар арнасы тікелей эфирде көрсетті. Сол кезде Амангелді Сейітханов және Диас Омаров екеуі күні-түні жүргізді. Яғни сол кезде 60-тай ойын болса, сол 60-тай ойынды толықтай жүргізді. Амангелді ағамның үні, дауысы жатталып, сіңіп, яғни кәдімгі жақын болып қалыптасты да, ал содан кейінгі енді ол кісі 10-15 жыл бойы жүргізіп келді, содан кейінгі қалыптасқан жаңа комментаторлардың жаңа буыны қазіргі қазақ көрерменге жат болып есептеледі. Одан кейінгі буын осы 4-5 жылдың көлемінде қалыптасып келе жатыр. Ең алғашқы болды мысалға, Асхат Сағынаев одан кейін шыққан, Есей Жеңісұлы деген сияқты комментатор ағаларым шықты. Кейінгі міне қазспорттың ашылғанына 2 жылдан енді ғана асты. Бұл жақтар қазір Ермұхамед Мәулен, Ермек Төрнияз, Жандос Байділда деген сияқты кәдімгідей жас буын комментаторлар қалыптасып келе жатыр да, бұл комментаторлардың барлығын көрермен керемет қабылдап жатыр деп тағы айта алмайсыз. Ал енді халық арасында осы комментаторларды дайындайтын арнайы мектеп ашу мәселесі көптен бері талқыланып келеді. Сіздің ойыңыз бұған қандай? Тау алдына шығып сөйлеу дегеннің өзінен көп нәрсе талап етіледі да. Жаңағы бір жағынан мына артистизм қажет етіледі. Оның сыртында жаңағы шешендік, шебер жақсы сөйлеу, сөз сөйлемді дұрыс құрап айту. Оның сыртында жаңағы өзінің енді таратып отырған нысаны бар ғой, қандай бір енді спорт ойыны. Соның барлығының ережесін спорт комментаторы түгел біліп отыруға тиіс. Оны бүгінгі кезеңнен терең жаңағы тіпті ана кейбір жүйеден артық білуге тиіс та ол. Сөйтіп барып ол жаңағы халыққа соның бір белгісіз қырларын ғана түсіндіріп отыру керек та. Әйтпесе болып жатқан процесті телевизиядан бүкіл адам онсыз да көріп отыр, онсыз да белгілі дүниені қайта-қайта жаңағы қосарланып айтатын болса, жұрт біраздан кейін оны жаңағы қиынсына бастайды спорт комментаторлардың. Бұны бір тұтас жаңағы жалпы журналистиканың өзінің аясында салалық бір маман ретінде жеке оқыту керек та. Спорт журналистикасында Несіп Жүнісбайұлы деген мықты журналист бар. Мысалы осы саланың әбден маманданған, енді тәжірибеден әбден өткен, енді осы сияқты үлкен аға буын өкілдері негізі бүгінгі таңда сол журналистика факультеттерінің қасынан ба, немесе мына өнер университетінің қасынан ба, комментаторларды мына өнермен сабақтастырып, мына артистизммен сабақтастырып өстіп барып дайындаған кезде ол жақсы комментаторға топ шығуы мүмкін. Егер де сен ешнәрсе істемесең, онда сен туралы ешқандай әңгіме болмайды. Сен белгілі деңгейде бір шаруа істеп жатқандықтан оған байланысты сан да болады, неше түрлі жаңағы сол кінә тағу, мін тағу да болады. Оның бәрімен санасу керек та, белгілі деңгейде өз жұмыса соны басшылыққа алу керек. Негізі санды тағы да қабылдай білген дұрыс. Қуандық ағамның сөздерін жалғастырып кетейін. Мысалы үшін,
сын болады, барлығы жамандау деп айтуға болмайды. Орынды айтылған пікірлер болады, орынсыз, кәдімгі сен айтпаған сөзін айтты қалатын көрермендерді болады. Орынды сөз айтылса, қабылдаймыз, әрине. Сын айтылса, мысалға, өз басым мен кез келген комментаторлық біткеннен кейін, Амангелдіғаның пікіріне қолаға сам, қайту көре, қай жағы, сосын өзімнің жүргізіп болған дүниемді тағы бір тыңдап шығам. Оқ, мына сөзді мен көп айта беріппін ғой. Мына жерде мен бұлай айтқанда әлдеде әдемілік кететін еді деген сияқты мен адам қателік жібермейтін адам болмайды ғой. Сол ешкім нәрсе жасамайтын адам ғана қателеспейді. Дәл осы біздің қателіктерімізді тап басып айтатын сауатты, саналы жанкүйерлеріміз бар. Олардың айтқан сөзіне кәдімгідей сабақ алып, өзің сабақ шығарып отырасың. Комментаторлықты бір оқып, соның мамандық етіп, 4 жыл бойы дипломын жастанып жүрмесе де, бірақ кәдімгідей керемет комментатор болып жүрген ағаларымыз бар, әріптестеріміз бар. Ал енді осы жаңа біз осы комментаторларды спорт журналистерін дайындайтын мектеп жайлы. Дұрыс айтасыз, спорт мектебі тұрғысынан бір тоқталсам, қазіргі бүгінгі комментаторларында проблема жоқ деп айту, ол қисынға келмейді. Проблема көп болды. Проблема бар. Ең біріншіден қай кезден бар? Жаңа мамандықтан бұрын қазіргі спорт комментаторларына жасалған жағдай өте аз. Иә? Мысалға сіз күні-түні спортпен сол өз салаңызда жүру үшін, мысалға Ресейдің телеарналарында, мысалға белгілі бір саланың комментаторы, тенниста бір өзінше комментатор жүргізеді, бокста басқа комментатор, футболдың өзінің комментаторы бар. Ол сол саламен ауырады, сол салада қандай жаңадан әдіс шықты, ол сол әдіспен бірге тәжірибе, ол жаңағы сол бір жерде мысалы үшін теннистен халықаралық турнир өтіп отырса, сол жерге барады. Жоқ, оның мүмкіндік болса неңізді? Жағдайын жасайды да, оның әр салаға бөлінеді. Ол жерде бар, сол федерациямен бірге жүреді, ол кәдімгі күні-түні сонымен жүрген соң ол кез келген саланы біледі. Ал бізде спорт комментаторларына жағдайлатын жағдай қалай? Спорт комментаторына қазіргі кезде жағдайлатын, мен ресейлік комментаторлардың да пікірін оқыдым. Спорт, бізде спорт, осы жалпы тамада өңірегінде, спорт ауа райымен ғана тайтала салады телевидение саласында. Демек тайталаспайды деген сөз. Ең соңғы жағында кішкені ғана уақыт спорт деген, ай спорт қой деген сияқты немқұрайлылық бар кез келген арнада. Ол шоу программаға, ол басқа да ток-шоуларға басқа көзқараспен қарау мүмкін, бірақ спорт бағдарламаларына көзқарас. Жоқ, қоғамның өзі жеңіл қарайтыны рас, оны дұрыс айтып отырсың. Мысалы бітеді. Мысалы газеттерде болса, жаңағы спорт туралы материалдар ең соңғы бетте болады. Ал жаңағы жаңалықтар қызметінде ең соңында сол жаңағы дұрыс айтып отырсың, күн райын хабарлаудың алдында ғана айтылады. Қысқа ғана уақыт жетпей қалса, спортты кешке дейін сіздің дайындап жүрген материалыңыз эфирге кетпей қалатын сәттерде жаңағы назар аудармай жатыр деген мәселе дұрыс. Сол жаңағы жекелеп мамандандыру деген мәселе де ол өте маңызды нәрсе. Бірақ тіл деген мәселе бар да бұл жерде. Жаңағы тілдің тазалығы, тілдің шеберлігі, шешендік мәселесі, бұның өзі үлкен мән беретін дүниелер. Мысалы, мынандай кішігірім сияқты көрінгенімен бір үлкен мәселе бар. Мысалы, белгілі бір енді, мысалы, бір командадан жеңілген болса, онда ол жеңілген саны алдында айтылу керек емес пе? Мысалы, 2-4 жеңілді. Немесе 4-2 жеңілді деп айтуға келмейді ғой мысалы. Олай емес, дұрыс жеңілді. Сонда жаңағы жеңді деген болса. Алаң иелерін бірінші айтамыз. Жеңді деген болса жаңағы 4-6 айтылу керек қой. 4-2 жеңді деген сияқты. Осындай мәселелер кейде мысалы қарап отырғанда орын ауысып кетіп жатады. Ондайлар кездесетін жер. Бірақ енді бұны өте кішкентай дүние деп қарауға келмейді. Өйткені тағы да біраздан соң бұл қателік екенін көзге ұрып тұрады. Сондықтан бұндай көзге ұрып тұратын нәрселерді негізі спорт комментаторы қанша асығыс болса да, қанша енді жұмыс қауырт болса да, оны бұл кішкентай дүние деп қарамау керек негізі. Ал енді жаңа осы спорт комментаторларына қатысты бірқатар сын пікірлер айтылды. Енді сіздің ойыңызша, егер осы спорт комментаторларын дайындайтын, спорт журналистерін дайындайтын арнайы мектеп ашылса, сол оқу орындарында сабақ беретін мамандар бар ма бізде? Егер мектеп ашылса, сабақ беретін әрине мамандар бар. Жаңағы Несіп Жүнісбай ағамыз бар, Амангелді Сейітхан ағамыз бар. Дәл өзі қазақ тілді спорт журналистерін кәдімгі жілігін шағып, майын ішіп тұрып, оқытып бере алады. Ол кісілердің ақылы, әйтпір айтқан сөзі, спорттық саласындағы сіңірген еңбегі барлығы жас буындарға үлкен сабақ. Дұрыс айтасыз, бұл кісілер туралы, мектеп туралы не үшін пікір шығады? Жалпы осы аға буындар мен қазіргі жас комментаторлардың арасында шыны керек, мойындау керек, байланыс өте аз. Мысалға, әрбір телеарнада спорт комментаторлары белгілі деңгейде бар. Мысалға,
жылына болсын, мысалға, спорт министрлігі бар, жаңағы комитет бар, жылына бір курс ұйымдастырса. Жоқ, өте дұрыс нәрсе. Осы өте бір кәдімгі. Оны бір, оны мысалы министрліктен рұқсат сұраудың қажеті жоқ. Оны ең бастысы сіздің редакция. Сіздің мысалы өзі ұжым басшысы кезілген уақытта мәселе қоятын болса, мысалы, жаңағы семинар тренингтер қысқа мерзімдік оқыту, 2 күндік, 3 күндік, сол жұмыс орындарыңыздың өзіне барып, үйретуге болатын сондай мамандар жеткілікті. Оны ұйымдастырып беруге де болады, мысалы. Иә, тура міне, осы семинар тренингке қатысты мен бұл өте менің ойымда жүрген ой, қалай да бір байланыс ұйымдастырып, бір қызығы болса, спорт комментаторлар, спорт шолушыларына бір осы қоғамның назарын аударғымыз келеді. Кәдімгі біздегі бар проблеманы ауруын жасырған өледі дейді ғой. Проблеманы айту керек, қоғамға көтеру керек. Ресейлік спорт комментаторларымен көп салыстырады бізді. Ресейлік спорт комментаторларымен салыстыратындар көбіне осы орыс ресейлік телеарналардан, ресейлік сайттардан біздің спорт жарыстарын көреді де, содан кейін қазақ телеарнасын қосады, спорттық шараны көрсетіп атқан. Сөйтеді де ол жақтағы комментаторларымыз сұрады, ал ол кісілер... Ол да дұрыс қой. Дұрыс. Дұрыс еткен себе... Енді дұрыс, бірақ сіздің бәсекелесіңіз мақты болған сайын сіз өсіз. Иә, бізді сол жақтан салыстырған дұрыс. Өткені біздің де алатын үлгіміз, ол жақтан үйренеріміз өте көп. Ал бірақ көрермен ең біріншіден білу керек та, мысалға Георгий Черданцевтің 1998 жылғы Италия-Норвегия матчынан бастап, ойынан бастап жүргізіп келе жатқан. Біздің спорт комментаторлары қазір қалай? 50-50, 70-30. Яғни мен қазақ тілінде 5 минут жүргізсем, орыс тілді комментатор 5 минут жүргізеді. Солай кезек-кезек алмасып отырады. Сондықтан кейін қаяқтан эмоция болады, қаяқтан рейтинг болады. Қазақ комментаторлары нашар деп бірден кетеді. Оның жанында сенің қасында орыс комментатор отыр. Екеуің бірдей деңгейде, сен тіпті одан керемет жүргізіп отыр. Бірақ ең бірінші сөз қазір қазақ комментаторлары нашар. Қазақша тыңда, біздің комментаторлар тыңдағым келмейді деген сөзде ең бірінші қазақша келеді. Ол бір субъективтік. Осы жағдайда мысалға таза қазақ тілінде мысалға жүргізіп отсаңыз, мысалға сіз ешқандай бір тонустан да шықпайсыз, кәдімгі сол спортпен бірінші минуттан соңғы минутына шейін ауырып отырасыз да, эмоцияға ілесе алмай қалатын кездер болады. Эмоция шықса да шынайы шықпай қалатын кездер болады да. Бірыңғай ол қазақ тілінде мемлекеттік тілде жүргізетін осындай талап қою керек та негізі. Ал жаңағы орыс тілді көрермен ол орысша дүниені қайдан болса да тауып алады. Оның аудиториясы кей терминдер жайында айтып кетті. Нені әрбір әдіс тәсілінің правиласын білу керек деген сияқты қуандырған бір пікірі. Бұл пікірмен де келісетін де келіспейтін де жері бар. Мысалға мен аралас жекпе-жекті яғни жүргізіп отырайын, оның ішінде мысалға лау-кик, хай-кик деген сөздер тепіске байланысты приемдарға қатысты сөздер бар. Мен оны айтып атсам, ол кәдімгі сол спорттың саласына ғана түсінікті шығар, бірақ көрерменге қызықсыз, әне түсініксіз болады. Жоқ, ол әрине, ол ондай бір өте тар шеңбердегі дүниені ибет айтудың қажеті жоқ. Иә, сосын ол салалық дүние болып келеді, салалық термин. Сосын мынада спорттық жалпы халыққа түсінікті етуге. Спорттық терминдердің көбісі көрерменді тағы түсіну керек. Қазақ тілді қазақ ойлап тапқан спорт қазіргі әлемдік деңгейде шығып жатқан жоқ. Қазақ, мысалы қазақ күресін, қазақ барысын ойнау, енді көк барымызды көтеріп отырмыз ғой. Ал бірақ біз жаңа аралас жекпе-жек, джиу-джитсу, біз өзге де спорттардың термині, деген сөзді гол деп қана айтасың ғой, енді басқаша қазақ тілінде жоқ екенін білу керек та. Мысалға көбінде орыс тілімен салыстырады ғой, иә. Орысша терминдерді біз қазақ тікелей аудара салады деп. Мысалға угловой дегенде бұрыштама дейміз, иә. Штрафной, айып тобы. Солай аударылады. Мысалға вертушка деген бір аралас жекпе-жекте айналып депті. Болмаса удушание болевым приемом деп айтады. Мысалға ауырту арқылы жағы тұншықтырды, қылғындырды деп айтса, мысалға ол көрерменге жат болып есептеледі. Қазақтың өзінің сөзі қазақ көрермендеріне жат болатын деңгейге жетіп қалдық біз қазір. Білікті, білімді болсаң, қайта жұрт сені сыйлай бастайды оны. Мен осы саланың адамдары өте білікті болса екен, талантты болса екен, сосын кімнің алдында болса да қаймықпай сөйлейтін батыл болса екен деген осындай ғана тілек айтқым келеді да. Осы спорт комментаторларын оқыту, олардың шеберлігін дамыту жайында сіздер бір келіссөзге келдіңіздер деген ойдамын. Жақында Спорт НТВ іскер клубының аясында спорт журналистеріне арналған семинар өткізілді. Шара барысында отандық спорт телевизиясының әрі қарай дамуы мәселесі талқыланды. Жиналғандардың пікірінше, Қазақстанның халық аралық аренадағы жеңістері жайлы бұқаралық ақпарат құралдарында жоғары деңгейде баяндау керек. Ол үшін комментаторлар мен спорт журналистерін әзірлеуге ерекше көңіл бөлу қажет. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.